Республикалық пәндік олимпиаданың облыстық кезеңі басталды. Бұл жолы оқушылар бағын гуманитарлық бағытта сынайтын болды. Өңірдің 600-ге тарта үздігі қатысатын білім бәсекесі 2 күнге жоспарланып отыр. Гуманитарлық бағытта өтіп жатқан пәндік олимпиада 2 кезеңнен тұрады. Әрбір оқушының оқулық платформасына кіру үшін веб-камерасы бар жеке компьютер берілген. Бұл ашықтықты қамтамасыз етеді. Бүгінгі білім бәйгесіне келгендердің бәрі үздік. Себебі олар бұған дейін бірнеше іріктеуден өткен. Бұған дейін әрбір мектепте және әрбір мектепте өткізілді олимпиада. Ол мектептің жеңімпаздары аудандық деңгейге, қалалық деңгейге барды. Енді қазір облыстық олимпиадаға келіп отырғандар әрбір ауданнан әрбір пән бойынша, әрбір мысалы 9-шы класс дейтін болсақ, 9-шы класстан әрбір ауданнан бір ғана пәннен бір ғана оқушы қатысады. Гуманитарлық пәндер бойынша сол 546 оқушының ішінен енді республикалық олимпиадаға баратын облыстың құрама командасы жасақталатын болады. Оқушылар биыл енгізілген жаңашылдықты жатырқамады. Тіпті жан-жақтағы бейнекамералардың арқасында бәрі әділ өтті дейді. Олимпиада жалпы цифрлық бағдарламада өтті. Бізде камералар бақылап отты. Жауап парақтарын қарамас үшін менің ойымша бұл әділ болып өтті. Сол ағылшын тілі ғана емес, итальяндық, парсы тілдерін де оқығым келеді. Сол негізінде енді ағылшын осы ең басты тіл болғасын сол. Сол ең басты тіл болғандықтан мен сол ең бірінші ағылшыннан бастаймын және де сөйтіп мен екінші, үшінші тілдерге кетемін. Ағылшын тілін таңдаған оқушылар бүгін сұраққа жазбаша түрде жауап берді. Ал ертең бәрі ауызша болады. Ұйымдастырушылардың айтуынша Ақтөбе облысы республикалық тіпті халықаралық жарыстарда бірнеше рет жоғары нәтиже көрсеткен. Бұл жолы іріктелгендер ел ішіндегі сайыста топ жаратынына сенімді. Айдос Жанабаев, Жанәділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.